2021 жылдың 1 ақпаны мен 16 наурыз аралығында Полспек Таннур Николай Островский атындағы нөмір 4 Күршім орта мектебінде диплом алды, практикасынан өтті. Іс тәжірибе барысында Таннур 9-ші Б сынып оқушыларына қазақ тілі және әдебиеті пәнінен сабақ жүргізді. Күнделікті сабақ жоспарларын күнтізбелік жоспарға сай, орта мерзімді жоспарға сай тыңғылықты құрап, осы жаңартылған білім беру мазмұнына сай сабақтардың барлық критерийларын сақтап, жүйелі сабақ жоспарын құрып отырды. Сабақ беру барысында машықгер сабақ жоспарын құруда дескрипторларды тиімді пайдаланды, оқушыларды бағалау әдістерін ұтымды саралап жұмыстар жүргізді. Полспек Таннур болашағына сай болашақ мамандығына сай өзін еркін ұстап, оқушылармен еркін қарым-қатынасқа түсіп, сабақтарын тыңғылықты, жүйелі және де мықты жаңартылған білім беру бағдарламасына сай сабақтарды жүргізіп отырды. Таннур сонымен қатар сынды да жақсы қабылдап, оны жоя білді. Мектеп ұжымымен де, мектептегі оқушылармен де жақсы қарым-қатынасқа түсіп, өзіне берілген тапсырмаларды уақытында орындап, тиянақты қарай білді. Іс тәжірибе барысында байқағанымыз, Таннур өзін болашағы зор мұғалім ретінде көрсете білді.